шымылдық жабылсын тағы да. Және көп уақытымыз жоқ, бірден үміткер кімге келгенін экраннан көреміз. Ерлан, Алматы қаласының тумасымын, өте қарапайым. Ер адамның бойындағы ар қасиет менің бойымда бар. Болашақ жарымды өзім анамдай сыйлаймын. Ерлан, құтты болсын, жаңа ғана уайымдап отыр еді, бәріне қызығып жатыр, маған келмейді деп. Жайғасып отыр, бірақ мен таң қалып қалдым. Не үшін айтып жатыр бұны? Өйткені бәрі ресми тоқтаған сияқты деп. Өйткені үміткер келіп қойды. Күтіп отыр шығуын. Және көп күттірмей бірден ортаға шақырайық менің ойымша. Шақырайық, келіңіз. Білмеймін, екеуі де шымылдықтың сыртына шығуға талпынып жатыр, байқадың ба? Сөйтіп жатыр ғой, деме, бір-бірін көруге өте асық. Ерланды кір-кір-кір деп мына жақтан ымдап кіргізіп отсақ, үміткеріміз де шығып кетуге дайын тұр. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыз. Танысайық. Есімім Ақбаян, Түркістан қаласынан боламын. Ақбаян? Жасым 29. Қандай әдемісің? Түркістаннан, жасы 29-да, естіліп тұр ғой саған, е? Ақбаян, немен айналысасыз? Қандай дәрігер? Отбасылық дәрігер. Қандай керемет. Ең қажетті. Өте күшті. Ерланды неге таңдадыңыз? Ерланның қарапайымдылығы. Пікір айтқанда сөзі өтімді. Орынды айтады пікірді. Сол бір көргеннен былай тартымды болып көрінді маған. Біраздан бері бақылап жүрсіз бе? Мен негізі бір болайықты мүлдем көрмеймін. Негізі көрмеймін бір болайықты. Уақыт жоқ болған? Тек Инстаграмға бір... Бұлай кіресің ғой, сол кезде ғана болмаса, бұлай шығып қалады ғой интересіне ға. Сол кезде ғана бұлай көріп қалып, байқаған болмаса, бұлай көрмейм. Бұрын тұрмыста болғансыз ба жоқ ба? Болғам. Бір қызым бар. Бір қызыңыз бар. Бес жасар. Бесте дейді. Бесте? Ерланды тағдырлас қой енді. Тағдырлас болғаннан кейін келіп отырсыз, е? Сен үшін мәселе емес қой, е бұл? Жоқ, мен үшін ол мәселе емес. Тағдырлас, е, әрине. Сәлем, мен таңдап келгеніне рахмет көп. Так, қандай сұрақ қойсам болады? Мен что-то паника болып отырмын ғой. Адамдар деген бір-екі сұрақтан кейін қандай сұрақ қойсам болады екен деп ойланатын еді? Я, бірінші маңызды стандартты сұрақ қойып өтейін, ондай болса. Осы жаққа келгенде отбасын біле ма? Атанан? Жоқ, білмейді. Білмейді? Жоқ. Түсінбедің? Қарсы болмайды деп ойлаймын, мен бір 16-18 жасар қыз емеспін, жасым мен 30-ға келді. Өз ойыммен, өз басыммен шешім қабылдауға мүмкіндігім бар. Маған бар ғой, Камила, Ерланның халі ұнап тұрған жоқ. Әйтеуір шымылдық жабылады, сасқалақтайды, өмірде де қыздарымен осылай танысасың ба? Жоқ, өмірде болмайды. Әйтеуір не айтып, не қойғанын білмей. Мажаққа шыққан кезде уайымдап қалады екенсің. Дір-дір, қалыс-қалыс. Менің ойымша шымылдықты ашайықшы, кедергі болып тұрған сияқты. Ашылсын. Өте сымбатты үміткерге. Иә, өте сымбатты. Ой, бой тіл одан да байланды ғой. Паника болды. Мен шымылдық ашқаннан кейін кішкене көмектесем бе десем, қиындап тұр. Мен мына жаққа шықпағалы біраз болды да, уже что-то кішкене теряюсь, походу. Мен сұрақ қояйыншы. Біраз деш, бір-ақ апта болған шығар, иә. Жоқ, Ерлан жаңағы үміткермен алдын ала түнгіште кездеспесе, тіл байланып қалады ғой. Бәсе-бәсе. Тосыннан келіп таң қалдырып отыр да. Жоқ, ол кезде білген жоқпын ғой, келетінін. Негізі. Ойлап жүрген просто ол кезде. Так. Я соңғы қарым қатынас жайлы сұрайын деп едім. Сол қанша болды ажырасқаныңыз? Негізі заң жүзінде ажырасқанымызға 3 жыл. Ал былай бөлек кеткенімізге 4 жыл болды. 4 жыл болды. А не себепті ажырасқан едіңіздер мысалы? Енді болады ғой екі жақтан да.
оның кейін өзіңе бөлек. Иә, Ақбаян қазір елдің алдында жаңағы бұрынғы бір жағынан қызының әкесін жағымандағысы келмейтін шығар. Бұл енді өзің біле жатарсың, бірақ қызыңыз жаңағы әкесімен байланыста ма, кедергі келтірмейсіз бе, қарым-қатынаста ма? Мен негізі кедергі келтірмеймін, бірақ мен жолдасымның өзі араласуға қарсы. А, өзі араласпайды. Қазір ол кісі отбасылы ма? Жоқ, отбасы жоқ. Отбасылы емес, иә. Бірақ дегенмен жаңа ғана айтып кеткен едік, иә, адамдар ажыраса да баласпен ажыраспау керек деп. Ертең мысалы ықпал етесіз бе өзіңіз енді әкесінің, жалпы жет атасының, өзінің елінің кім екенін біліп жүргенін дұрыс? Әрине, қарсы емеспін. Қарсы емессіз. Егер келем балаға қараймын, жаңағы бірге уақыт өткіземін десе, ешқандай кедергі жоқ. Қарсы емеспін. Ал материалдық жағынан көмек беріп тұра ма? Алимент төлейді, иә. Алимент төлейді. Ол тек сонда алимент төлейді, бірақ сіздер араласпайсыздар ма? Мүлдем. Мүлдем араласпай кеттіңіздер одан кейін. Қалай айтсам болады, бір жылда, бір алты айда, бір сондайда келеді. Ерлан, керісінше, мен баламның тәрбиесіне тығыз байланысты болуым керек дейді де, сол баласы үшін енді аптасында бір рет кем дегенде жаңағы баласын көріп тұратын жағдай бар. Жоқ, мен қарсы емеспін оған. Қарсы емеспін. Қайта қуанамын мен. Мен сұрақ қойса болады ма? Әрине. Ақбаян, қош келдіңіз. Негізі былай сырт көзге әдемі болып көрініп тұр екеуі ұйқасы. Бірақ Ерланның қызығушылығы жоқ сияқты. Негізі Ерлан, сен үміткер күттің ба? Сонша шақырғаның енді керемет болды. Бірақ білмеймін, біздің жақтан айтып жатырмыз жаңағы не үшін ажырасқанын сұрауға деп. Мүлде бір қызығушылығың жоқ ба? Немесе ішіңде бір сезім бар ма басқа адамға? Мәселе қызығушылықта емес. Мен айтып тұрмын ғой, что мен өзім күтіп жүрдім негізі жаңағы тезірек тоқтатып, чтоб үміткер күткенге деп. Потому что тоқтаған болатын да, бірақ бізде істеп тұр. Қазір былай болғаны кішкене сасқалақтап не ожидал деп. Ермектің сұрағынан да сен басқа адам күтіп отырсың ба деген. А, жоқ, олай емес. Рахмет, Нұрлан, бөлгеніңе. Ақбаян, сізге сұрағым, болашақта мысалы қызым ба деп айттыңыз ғой. Тұрмысқа шығып жатсаңыз, өзіңізбен бірге алып кетесіз ба, немесе ата-анаңызбен мүмкін қала ма? Негізі менің әкем жоқ. Әкем алты айлығымда қайтыс болған. Почти 29 жыл болды қайтыс болғанына. Анам жалғыз, мен үйде бір қызбын. Сол себепті мен қызымды мамама тастап кетемін. Бірақ арасында келіп, кетіп жүреді. А, қазіргі таңда анаңызбен бірге тұрасыз ба? Анам қазір Түркістан қаласында, мен Алматыдамын. Қызыңыз қазір сіздің қасыңызда. Сіздің қолыңызда. Бірақ балаға не болмай ма бұл? Қанша жерден болса да, енді өзінің туған әжесі болса да, бұл бір енді локация ауыстыру, жер ауыстыру, бір дәрігер болғаннан кейін түсінесіз ғой, баланың жаңағы несіне, психологиясына бір соққы болуы мүмкін. Жоқ, мамамыз келеді. Келеді. Қолымызға аламыз. Просто мен өзім аяққа тұрып алайын жақсылап. А, сіздің жоспарыңыз, яғни анаңызды Түркістаннан осы Алматыға көшіру. Және осы жерде кәдімгі олар бір үйлі, жайлы, жаңа пәтерлі болсын, содан кейін өзім жаңағы ұзатылып тұрмысқа шығып бара беремін дейсіз. А, Ерлан, сен қарсысың ба? Мысалы, егер Ақбаянмен бәрі жарасып, бәрі керемет болған жағдайда, ештеңе етпейді, қызыммен бірге келе бер, мен ешқандай мәселе емес. Иә, әрине, оған мен қарсы емеспін, бірге тұрғанына дұрыс деп ойлаймын. Өйткені енді қызы болған соң қасында болған деген сияқты. Сен яғни әкенің рөлін атқаруға дайынсыз? Әрине, мен атсалсам оған көмек көрсетем. Сіз бұл шешімді қабылдап қойдыңыз ба? Яғни болашақ жарымның көзқарасы қандай болса да қызым анамның қасына қалады деп, жоқ әлде бұл жаңағы болашақ жардың көзқарасына байланысты? Жоқ, мен өзім солай шешім қабылдап қойдым. Солай шешім қабылдап қойдыңыз. Анаңыз да ол шешімді құптайды. Сізге сұрақ қоя кетейінші, тура жаңағы Ерланның өзіне сияқты. Мысалы, арада 10-15 жылдан кейін күнде араласпайды деп жүрсіз ғой, бұрынғы күйеуіңіз қызыммен. Сол қызыммен араласқым келеді жаңағындай деп келіп тұрса 10-15 жылдан кейін, сіз оған көзқарасыңыз қандай болады? И және де болашақта Ерланның да баласы өсіп, мен әкеммен жақсы қарым қатынаса болғым келеді деп үйге келіп тұрса, сіз оның баласына тоже өзіңіздің балаңыз сияқты қарай аласыз ба? Мен жаңа бұл сұраққа жауап берген болатынмын. Мен ешқандай қарсылығым жоқ. Мен қайта қуанамын. Қарсылығыңыз жоқ па? Сіз өзіңіз қабылдай аласыз ба? Әрине, мен қабылдай аламын. Қарсылығыңыз жоқ деп айттыңыз. Мен қабылдай аламын. Ал өзіңіздің күйеуіңіз бойынша ше? Өзіңіз күйеуіңіз бойынша? Иә, 10-15 жылдан кейін сіздің күйеуіңіз қызыммен араластырамын. Иә, Еркебұлан, жақсы тыңдасаң, бұл сұрақты екі мәрте мен қайталап қойған едім, және екі мәрте жауабын да қайтарып берген еді.
мен қызымның әкесін ешқандай шектеу қоймайым, ол өз баласы араласа берсін деп айтқан еді, бірақ әттең сен тыңдамадың сол кезде, өкінішті. Бұна жерде енді талқылайтын мәселелер көп сияқты, қазір енді ақпайым мен байқап отырмын, Ерлан қазір сасқалақтағанынан тұшымды бір жауаптарды да, сұрақтарды да бере алмайды, сырласу кафесі бар, жіберейін ба? Иә, жақсы. Иә, сол жақта барып танысып келсеңіздер болады. Жақсы.